Жыл басынан бері Алматыда 26 заңсыз қоқыс орны анықталған. Соның салдарынан 300 тоннадан астам қалдық белгіленбеген жерге төгіліпті. Осылай деген жас эко-патруль жасағының қызметкерлері бүгін тағы бір заңбұзушылықты тіркеді. Жоба қалай жұмыс істейді? Экологиялық науқандарға жастар жиі атсалыса ма? Толығырақ эко-белсенділермен тілдесіп қайтқан әріптесім Рүстем Айткарым айтсын. Әділ Тыныштықбайұлының экология саласына келгеніне 3 жыл болыпты. Содан бері экологиялық ахуалды реттеп, қалыпқа келтіру үшін аянбай еңбек етіп жүр. Табандылығының арқасында жас эко-патруль жасағының басшысы атанған ол, бүгінде дәстүрден жаңылмай, командасындағы белсенді жастармен бірге заңсыз жұмыс істеп тұрған қоқыс алаңына келді. 2 шақырымға жуық аумаққа төгілген қалдықтарды ұялы телефонына түсіріп, деректерді жауапты органдарға жолдады. Қазіргі таңда біз осы Түрксіб ауданында орналасқан осы аэропорттың жанында локацияға келген болатынбыз. Осы жерде бізде ол ТБО, мысалы, төрді бытовой отходы дейді, адамдардың өзінің лақтыратын, үй тіршілігінде қолданатын заттарды лақтыратын қоқыстар. Оған қоса құрылыс қоқыстары, ол бізде сол строй компаниялар болсын, мысалы, жаңадан бері біз көріп тұрмыз, бордюрлар жатыр. Экопатруль бұдан бөлек дұрыс егілмеген және заңсыз кезілген ағаштарға қатысты деректерді де жинайды. Кейін мәселенің соңына дейін шешіліп, заңбұзушылықтың толығымен жойылғанын қадағалайды. Мысалы, 26 заңсыз қоқыс орнының бүгінде 25-інде тазарту жұмыстары аяқталыпты. Ал барлау жұмысына 400-ден аса ерікті жұмылдырылған. Жалпы біз айына 3-4 рет осы группалармен жиналып, жаңағы экологиялық мониторингтерге шығамыз. Бір группада бір 15-20 шақты бала болады. Біз әрбір ауданға бөлініп, общий чатқа бәрін жібереміз. Жалпы жаңағы арыз жазған кезінде 102-ні шақырғанда нақты уақытта қай жерде түсірілген білу үшін таймстамп деген қосымша арқылы фиксация жасаймыз. Ал қаладағы тұрмыстық қалдықтарды қабылдайтын экологиялық станцияда қызмет ететін Еділ Еркінұлының сөзінше, тұрғындар қоқыс сұрыптауға бейімделіп қалған. Себебі оның жұмыс орнына күніне кем дегенде 50 адам келеді. Айтуынша күнделікті 250-ден аса қоқыс жиналып, өңдейтін орталықтарға жіберіледі екен. Ерекшелігі келушілер арнайы қосымшаға тіркеліп, өткізген қалдықтардың көлеміне байланысты бонустар жинап, оны қол сөмкеге, кітап немесе ыдыс-аяққа айырбастай алады. Экологиялық мәдениет жақсы дамуда. Себебі кейбір мен таныстарым, яғни посетителдердің кейбірлерінің айтуы бойынша Турцияда да бұндай не жоқ әлі. Бұндай сұрыптау орталықтары жоқ. Ал Қазақстанда более-менее жақсы дамыған деп айтады да мен посетителдердің бірі. Ол кісі Турцияда да өткізгісі келеді, бірақ уақытта ондай мүмкіндік жоқ. Ал Қазақстанда бұл жақсы дамып келе жатыр. Еске салайық, қалада дәл осындай 11 экологиялық станция бар. Олар Алатау, Алмалы, Әуезов, Бостандық, Медеу, Жетісу, Түрксіб және Наурызбай аудандарында орналасқан. Рүстем Айткарым, Хангелді Ахметханов, Алматы, телеарнасы.